Түркістан облысында биыл 88 мыңнан астам адам жұмыспен қамтылады. 2021-2025 жылдарға арналған кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жобасы шеңберінде еңбек бағыты бойынша 70 250 адамды жұмыспен қамту шараларына тарту көзделген. Ұлттық жобалар аясында жаңадан ашылатын жұмыс орындарына 7086 адам жұмыспен қамтылады. Бұл туралы апталық аппарат отырысында Түркістан облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы Әсия Темірбаева мәлімдеді. Мемлекет басшысының жыл сайын 10 мың тұрғынға 100 тұрақты жұмыс орындарын ашу жөніндегі тапсырмасы бойынша Түркістан облысында тиісті жұмыстар жүргізілуде. Облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басшысының айтуынша, жеке бастамалар арқылы 10 мыңнан астам адамды жұмыспен қамту шараларына тартылады. Ал үш бағыттағы жұмыспен қамту шаралары аясында 47 мыңнан астам адам, яғни 54% тұрақты жұмыспен қамтылады. Еңбек бағыты бойынша 7 айдың қорытындысымен бүгінгі таңға уже 48428 адам жұмыспен қамтылды. Жылдық жоспардың өзі 69%-ға орындалды. Оның ішінде нақтырақ тұрақты жұмыс орындарына 22 мыңнан астам жұмысқа орналасты. Жылдық меже 63%-ға орындалды. Ұлттық жобалар шеңберінде іске асырылатын барлық жобаларда жұмыс орындары ашылуы көзделген. Олардың ішінен 429 жоба негізінде ашылатын 7086 жұмыс орны Еңбек министрлігінің жанындағы электронды еңбек биржасына тіркелуі бақылауға алынған. Бүгінде 300-ге жуық жоба аясында ашылған 3326 жұмыс орындары электронды еңбек биржасында жарияланды. Олардың 45% жұмысқа орналасты. Жұмысқа орналасқандарға міндетті зейнетақы жарналары аударылады. Халықты жұмыспен қамту мен кірісін қамтамасыз етуге басымдық беруді айтқан облыс әкімі жұмыспен қамтудың жаңа үлгісі жаппай кәсіпкерлікті дамытуды міндеттеді. Бұл бағыттағы шараларды күшейтуді тапсырды. Жұмыс орындары ашу өткенде айтылған ең маңызды міндет әкімдер. Әр ауылдан іздеп табу керек. Малый бизнес, микробизнес. Андай үлкен зауыттардан өнбейді бұл мәселе. Сондықтан мен айтқанмын өткенде. Өте күрделі мәселе. Еңбек министрлігінің ұсынған дерегіне сәйкес 10 мың тұрғын саны негізінде 16-62 жас аралығында халық саны есепке алынып, Түркістан облысына 10854 тұрақты жұмыс орындарын ашу межеленді. Оның басымы жеке бастамалар салық органдарында жаңадан тіркелген жеке кәсіпкерлер. Орта және шағын бизнесте ашылған жұмыс орындары негізге алынады. Биылдан бастап жастар тәжірибесі жобасын шеңберінде 5658 адамға 6,2 миллиард теңге. Алғашқы жұмыс орын жобасы аясында 386 азаматқа 436,7 миллион теңге қаржы қаралды. Сондай ақ жастардың іскерлік бастамаларына қайтарымсыз 3,4 миллиард теңгеге 2765 гранттар беру көзделуде. Түркістан қаласынан Перизат Ортай, Ербол Мақашев, жаңалықтар.